көлеңкелі бизнеспен күрес петропавл полицейлері жыл басынан бері 15 тоннадан астам лицензияланбаған алкоголь өнімін тәркілеген заңның ала жібін аттағандар жазасыз қалмайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі ұсынған дерекке сүйенсек биыл қаламызда тиісті құжаттары жоқ спирттік ішімдік сатқан үшін 55 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған сонымен қатар шаһарда 21 жасқа толмаған жастарға шайтан суды саудалаудың 23 үш факті тіркелген мұндай жайт көбінесе рейдтік іс шаралар мен тұрғындардан келіп түскен қоңыраулар негізінде анықталады мәселен жақында рұқсат етілмеген азаматқа алкоголь өнімін сатқан тұлға әшкереленді нәтижесінде дүкен есіне 122520 тенге көлемінде айып бұл көлемінде айыппұл салынып лицензиясының күші бір айға тоқтатылды